Офис жұмысына ноутбук қалай таңдаймыз? Офистік ноутбук таңдау сіздің жұмыс өнімділігіңізге тікелей әсер ететін маңызды шешім. Бұл нұсқаулықта қажетті параметрлер мен сипаттамалар бойынша толық шолу ұсынамыз дейді. Бұл кеңестер кеңсе қызметкерлері, бухгалтерлер, менеджерлер, IT мамандар және онлайн жұмыс жасайтындар үшін жарамды. Әрине түсінікті, ноутбуктардың түрі өте көп, ойын ноутбуктары бар. Енді мына жерде мен HP-дің арнайы сайтын ашып қойдым, бірден қарай салайық. Мына жерде шынын айтсам, HP компаниясы бұл өте жоғары деңгейдегі ноутбуктер жасайтын компания екені түсінікті. Және мына жерде жазылғандай, HP-дің өзі ұсынатын мысалы бірнеше шешімдері бар. Мектеп және хобби, Creative and Technology дейді, жоғары кәсіби деңгейде, сондай-ақ Entertainment, ойынға арналған, бизнеске арналған. Енді бізде Қазақстан Республикасының көлемінде осы байқаймын, офистардан ноутбук таңдаған кезде көп жағдайда әрине түсінікті, бұл жерде бюджет, қаражат бірінші кезекке шығатыны түсінікті. Алайда бізде тым эконом жасаймыз деп, өкінішке орай өте сапасы нашар. Енді барынша арзан ноутбуктарды алуға тырысады, алайда ол кішкене бір жарым жыл қолданыстан кейін көп жағдайда жарамсыз болып қалып жатады. Бұл жердегі ең басты жоғалтатын нәрсе кейбір жағдайда әсіресе жұмысшылардың ақпарат жоғалту мәселесі. Сондай-ақ арзан бағаға алынған ноутбуктар егер басында түсінікті, олар жұмысқа жарамды сияқты болып көрінеді, алайда ноутбуктардың бір нәрсесі, біз жұмыс жасап жатқан кезде кейбір жағдайда оларды барынша қалай айтсақ екен, нагрузка саламыз оларға, жүктеме саламыз. Мысалы Zoom, одан кейін бір файлдарды жүктеп жатыруымыз мүмкін, сондай-ақ біреулерге файл беру, біреуге маңызды хат жазу, осындай бір маңызды жұмыс барысында нашар сападағы ноутбуктар, олар сізді өкінішке орай подводят деймін, айтсақ болады, жаңағыдай сіздің маңызды жұмыс сәтінде сізге кедергі жасап, жұмысыңызды жасауға кедергі жасайды. Әрине, ақша көп болған сайын жақсы характеристикадағы ноутбукты таңдауға мүмкіндік бар, алайда мен сіздерге бірден айта кетейін, төмен жағында жазылғандай, көп жағдайда брендтік ноутбуктарды жұмысқа алуға тырысыңыздар. Мысалы, HP компаниясы, мен өзім көп IT маман болып жылдар істедім, HP компаниясының ноутбуктары өте жоғары сапалы, сондай-ақ Dell. Енді одан кейін екінші қатарда келетін, бұл жерде Lenovo, Asus және Acer компаниясының ноутбуктарын айтсақ болады. Ноутбук таңдаудағы бірінші назар аударатын нәрсе, әрине бұл жерде процессор деп айтып жатады. Процессор бұл ноутбуктың миы. Офис үшін көп ядро керек емес дейді, бірақ заманауи тиімді модель таңдаған жөн. Intel Core i3 немесе Core i5 бұл офиске жеткілікті болып жатады, ол шынында солай. Бұдан төмен, мысалы Celeron немесе Pentium деген ноутбуктар, процессор бар ноутбуктарды алмауға тырысыңыздар. Олардың бағасы әрине түсінікті, арзан болатыны. Алайда бұл ноутбуктар қанша сіз көп жұмыс салмасаңыз да, мысалы тек браузермен және офистік Microsoft Office-тің Word, Excel файлдарымен жұмыс жасайтын болсаңыз да, өкінішке орай жұмыс жасау барысында олардың қатып, сіздің жұмысыңыз өнімділігіне нашар әсер етуі мүмкін. Мысалы Excel файлымен бірнеше түсінікті, Excel файлында көптеген ол жерде формула немесе құжаттарды жаңағыдай көптеген ақпаратты енгізіп, тезірек жұмыс жасап, файл көшіру, принтерге шығару, сондай-ақ интернетте мысалы қосымша жұмыс жасайсыз, бірнеше жұмысты параллельно жасайсыз ғой. Сондықтан ол жерде төменгі процессорлар көп жағдайда нашар жұмыс жасап жатады. Енді процессордың AMD Ryzen 3 5 деген модельдері де бар. Бұдан жоғарыда түрлер бар екен түсіні. AMD компаниясының процессорлары да өте тамаша. Енді Intel Core i7 немесе Ryzen 7 бұл әрине қымбат бағада болатын түсінікті. Бұл сізге қажет емес дейді. Егер тек сіз құжаттар мен браузерде жұмыс жасайтын болсаңыз, мыналар жеткілікті депті. Сізге ұсыныс, әрине бұл жерде процессордың соңғы буыны болуына да өте назар аударасыз. Жаңа шыққан ноутбуктар 11-12 Intel буындар болады, немесе Ryzenның қазіргі сериялары 4000-нан жоғары сериялар екен. Жедел жады қалай әсер етеді? Жедел жады бірнеше қосымшаны, бірнеше бағдарламаны бір уақытта ашып жұмыс істеуге мүмкіндік береді. Жедел жады әрине түсінікті, неғұрлым көп болса, сол ғұрлым бірнеше файлдармен жұмыс жасаймыз. Мысалы, үлкен Excel файлдарында аналитика жасауға мүмкіндік береді. Браузердің көптеген осылай қосым жаңағы парақшаларын ашып тастаймыз. 4 гигабайт бұл жерде тек базалық тапсырмаларға арналған. Енді
4-тен жоғары болуы бұл әрине кеңес беріледі. 8-16 гигабайт. Неге? Себебі қазіргі заманда кез келген браузердегі орындалатын графикалық әдемілік, ол жердегі JavaScript, React, жаңағыдай осы браузердің жалпы бағдарламалардың да өзі де қазір әдемі болып келатқаны түсінікті. Графикалық жағынан өте жұмысқа ыңғайлы, әдеміленген болып келеді. Осы әдеміліктің барлығы біздің компьютердің ресурсына тікелей әсер етеді. Мысалы қараңыз, менің алдымда қазір тұрған Windows 11 операциялық жүйесі. Бұл Windows 11-дің міне әдемі осындай белгішелері. Бұл жердегі мысалы мен бір папканы ашып, ол жердегі бір нәрсені былай көшіретін болсам, бұл жердегі осындай әдемі көрінуі, бір әдемі жылжуы, бұның барлығы программалау тілінде қол жасалған, және ол компьютердің ресурстарын көбірек талап етеді. Сол сияқты браузердің де, бүгінгі таңдағы браузердің барлығы өте әдемі интерфейсте жасалған, қолданушыларға UI UX, user жаңағы experience деп жатады. Барлығы әдемі болу үшін осындай тағы да компьютердің ресурсына тікелей әсер етеді. Сондықтан оперативная память жедел жады кем дегенде 8 гигабайт болу керек. Бұл жаңағы кеңсе жұмысшыларының өзіне де осы минималды түрде ұсынылады, және көп жағдайда жеткілікті болып жатады деп жазылыпты. Енді жинақтаушы құрылғы түсінікті. Бұл компьютердегі сақтау құрылғысы, ол бүгінгі таңда көбімізде SSD болып келеді, және сол SSD болғаны дұрыс. Қазіргі таңда hard disk drive кездестіру қиын, және оның болмағаны дұрыс. Айналмалы жаңағы бұрынғыдай үлкен hard дисктерді пайдаланбай, қазір SSD дисктер өте жоғары сапалы және сенімді. Әрине тағы да айтарым, брендтік емес, өте арзан ноутбук алсаңыздар, ол жердегі қойылған SSD моделі өте нашар болуы мүмкін, және сіз ақпаратыңызды жоғалтып алу қаупі бар. Арзан ноутбуктерде өте арзан SSD дисклер қойылады, ішіне өте кішкентай. Олардың бұзылып қалу қаупі бар. Тағы да бұл жерде түсінікті, бізде көрші Қытайдан көптеген тауарлар келеді. Сол жерде арзан модельдерде осындай SSD-дің де сапасы нашар болады, ақпарат жоғалтып алу қаупі бар. Енді бұл жерде таңдау өзіңізде, қаншалықты терабайттық SSD-лер қымбат болатын түсінікті. Мысалы 512 гигабайт офистік жұмысқа әбден жеткілікті болуы мүмкін. Экран өлшемі мен сапасы түсінікті. Экран көзге түсетін басты элемент. Ыңғайлы жұмыс үшін өте маңыздылыққа ие. Диагональ 14 дюймнан жоғары болса жақсы. 14 дюймдік ноутбуктар жеңіл әрі тасымалдауға ыңғайлы болады, ал енді 15-6 дюймдік экрандар, олар жайлы жұмыс үшін ыңғайлы. Сондай-ақ экрандардың шешімі resolution Full HD 1920-1080 пиксель болса, бұл қазіргі стандарт. Одан жоғары болса әрине түсінікті, жақсы, бірақ қазіргі стандарт 1920-1080 стандарты. Жақсы көру бұрышы және түстер анықтағысы осы IPS деп аталынатын характеристикасы болады. Сондықтан IPS панелі бар екеніне енді назар аударсаңыз болады. Порттар мен қосылу мүмкіндіктері. Жабдықтарды қосу жеңілдету үшін қазіргі ноутбуктарда порттардың бар екені түсінікті. Ол жерде USB порт сізде неғұрлым көп болса, солғұрлым бір жағынан жақсы болуы мүмкін, себебі сіз пернетақта қосуыңыз мүмкін қосымша. Әрине түсінікті тінтуір мышканы қосасыз. Тағы да қазіргі таңда офистағы жұмысшылар мысалы банкинг үшін бірнеше жаңағы кас-токен сияқты құрылғыларды пайдаланады. Сонымен қатар ақпарат тасымалдау үшін USB қосамыз. USB неғұрлым көп болса, және жоғары деңгейлі ноутбуктарда оның 3-4 данасы болады. Ал енді тағы да арзан ноутбуктарда өкінішке орай оның саны аз болады. 2 дана, 1 дана, ол да кейін сізге шектеу болуы мүмкін. HDMI керек пе? Жұмыстық офистік ноутбуктарға көп жағдайда HDMI керек, себебі көп жағдайда проектор немесе сыртқы мониторды қосамыз. Офистік жұмыстарда ноутбукпен оны тасымалдап алып жүру, кездесуге бару, немесе жаңағы кеңсе офистің ішіндегі кездесу, сыртқы жұмыстарға алып кету жағдайы жиі кездеседі. Ал енді өзі офиста үстелде отырып жұмыс істеу кезінде көп жағдайда мониторды қосып жатады. Сондықтан осы HDMI порттың бар екеніне назар аударыңыздар. Тағы да арзан ноутбуктарда өкінішке орай HDMI порты болмайды, және оған сыртқы мониторды қосу кезінде проблема туындауы мүмкін. Сонымен қатар ол жердегі Wi-Fi адаптері Wi-Fi 5 немесе 6 бұл жылдам сымсыз байланысын ұйымдастырады. Bluetooth енді қажет пе, қажет емес пе? Ол да қосымша осындай порттар мен мүмкіндіктердің қатарына жатады. Батареяның жұмыс істеуі
әркімге әртүрлі. Кеңсе ішінде көбіне розетка бар болғанмен ноутбук автономды жұмыс істеуге де жарамды болуы керек дейді. Сізде енді 4-5-7 сағат бұл ең төменгі талап, 8-12 сағат жұмыс істейтін де ноутбуктар бар екен қазіргі таңда. Олар мобильді жұмыс үшін тамаша жарайды. Қазіргі ноутбуктердің тағы да сапасы жақсы. Осындай брендтік компьютерлердің батареялары де осы жаңағы жақсы жұмыс сапалы болып келеді. Ол да мысалы 1 жыл өткенде, жарты жыл өткенде тез кенеттен өшіп қалу қаупі болмайды. Сонымен қатар ноутбукты әрқашан офиста байқаймыз. Ол көп жағдайда енді шын айту керек, жұмысшылардың бәрі солай жасайды. Оны тоққа қосып қояды және ешқашан суырмайды бір жағынан. Қазіргі ноутбуктарда осы сондай арнайы функциялар бар. Тағы да жоғары деңгей ноутбуктарда батарея толған соң ол жаңағы тоқты өшіріп, ары қарай батареяның жұмыстан шығуы, болашақта зақымдануының алдын алады. Операциялық жүйе. Қазіргі ноутбуктарда көп жағдайда Windows 11 немесе 10 операциялық жүйесі орнатылып келеді. Бұны OEM деп айтып жатады. Шығарушы фирма, жаңағы зауыт осы ноутбукқа лицензиясын Windows компаниясы, Microsoft компаниясынан алады және алдын ала операциялық жүйені орнатады. Сондықтан операциялық жүйесі бар болса, ол жақсы. Алайда өкінішке орай бұл жерде оның бағасы қымбат болатын түсінікті. Мына жерде жазылғанда лицензиясы бар Windows'тар бұлар заңды және қауіпсіз. Ал енді кейбір компьютерлерде FreeDOS операциялық жүйесі орнатылып келеді. Linux-тың нұсқасы бұл арзан болады. Көбіміз оны қолдана алмаймыз. Сондықтан болашақта өзіміз операциялық жүйе орнатуға тура келеді. Ноутбуктың салмағы мен материалы күнделікті тасып жүретін болсаңыз өте маңызды. Жеңіл және ыңғайлы ноутбуктер. Енді достар, мына жерде көрші ғимаратта жұмыстар болып жатыр, сондықтан осындай дауыс бар. Жаңағыдай ноутбукты күнделікті жиі таситын болсаңыз, жеңіл болған өте маңызды. Басында назар аудармайды, оны сатып алу барысында немесе бастапқыда 2 килодан асатын ноутбуктар болса, оны бірінші көтеріп жаңағыдай қолданғанға әрине болады. Алайда күнделікті ноутбукты жиі тасымалдайтын болсаңыз, онда жеңілін алған әрине дұрыс. Сондай корпус бұл жерде маңызды рөл ойнайды. Арзан ноутбуктерде тағы да корпусы өкінішке орай пластмасса және де сапасыз болып келуі мүмкін. Олар жаңағыдай кенеттен оны соғып алсақ немесе кішкентай жаңағы жерден түсіріп алғанда өте зақымданып, бұзылып қалу сапасы бар. Ал енді жоғары деңгейлегі ноутбуктардың корпустары тағы да сапалы болатыны түсінікті. Қорытынды ұсыныстар жазған екен мына жерде. Офис жұмысына арналған минималды конфигурация сізде Intel Core i3 немесе AMD Ryzen 3 болсын. Жедел жады 8 гигабайт болсын, SSD кем дегенде 256 гигабайт болсын. Экранды өзіңіздің қалауыңыз бойынша таңдаңыз, дюймін. Сондай-ақ Windows операциялық жүйесі лицензиямен болса, әрине бұл да тамаша. Тағы айта кететін нәрсе, брендтер өте маңызды. HP және Dell бұл америкалық фирмалар өте сапалы ноутбуктар шығарады. Сонымен қатар қытайлық Lenovo, Asus, Acer фирмалары да жаман деп айтпаймын, өте жақсы. Әсіресе осы Lenovo бүгінгі таңда ноутбук шығаруда нөмірі бірінші, саны бойынша нөмірі бірінші компания болып есептеледі. Енді мына жерде қосымша кішкене HP компаниясының ноутбуктарына келейік. Міне керемет қылып барлығын жарнамалап, мына жерде қандай ноутбук, қандай салаға арналғаны және олардың брендтерін жазған екен. Әрине бағалары әртүрлі. Соның ішінде біреуін мысал ретінде ашып қойдым. Бұл жерде қатты қымбат емес, HP Pavilion деп аталынатын бренд, көп кездесетін. Соның бүгінгі таңдағы буыны 16-шы буын. Соның ішінде біреуін ашқан болатынмын. Жарайды, қайтадан ашасайық. Мысалы мына біреуін. Бұл жерде сіздерге не көрсеткім келіп отыр? Көп жағдайда ноутбукта қосымша порттардың болуына назар аударыңыз. Мына жерде тікелей бірден көреміз. Мына жерде мысалы HDMI порты бар екені түсінікті. HDMI порты бар. Сондай-ақ мына жерде мини USB порттарды көреміз. USB-C портты көреміз. Бүгінгі заманауи технологияларды тез қосуға мүмкіндік береді. Сонымен қатар бұл компьютерде 2 USB порттың бар екенін байқаймыз. Енді кейбір ноутбуктарда бүгінгі таңдағы ноутбуктардың барлығы Wi-Fi мен жұмыс істеуге тіпті бейімделіп кетті. Сондықтан Ethernet порттың болмайтыны байқалады. Алайда мен айтар едім, сіз егер үлкен файлдармен жұмыс жасасаңыз, көп файлдарды жаңағы үлкен гигабайттаған файлдарды тез ары бері тасымалдайтын болсаңыз, онда ноутбуктың Ethernet порты бар екеніне назар аударыңыз. Ethernet порты бұл өте маңызды. Интернетті жоғары деңгейде қосуға мүмкіндік береді.
Так, мына жерде де өкінішке орай Ethernet порты жоқ екен. Қазіргі ноутбуктар әрине Ethernet портын табу қиын. Алайда Ethernet порты мен үшін, мысалы IT маман ретінде Ethernet порты маған мысалы маңызды. Сондықтан сіздер осындай детальдарға назар аударыңыздар. Тағы айта кетерім, арзан ноутбуктарға қызығып, тым бағасы төмен ноутбукты алып қоймаңыздар өкінішке орай. Себебі болашақта ол жаңағы әсіресе ең бірінші кезекте ақпарат жоғалту қаупі өте жоғары. Ақпаратты жоғалтып алмау керек. Көбіміз түсінікті, офистағы жұмыскерлер оны қосымша ақпаратты бір жерге сақтап жатпаймыз. Көп жағдайда сол ноутбуктың өзінде жүреді, және ақпарат жоғалтпау өте маңызды. Қосымша тағы да сұрақтар болса комментарийге жазыңыздар. Мен тағы да болашақта детальды кейбір нәрсені қарау керек болса тағы талдырым деп ойлаймын. Бұл сабақ пайдалы болса лайк басыңыз, және келесі сабақта кездескенше.